Бұл Ақмола облысының көрсеткіші, ал ел бойынша дихандар қанша тонна астық бастырды. Белгі көрсеткіш қандай? Бұл сұрақтарға Қазақстан Республикасы Ауыл шаруашылық министрлігі егіншілік департаментінің бас сарапшысы Ерсайын Досымбетов жауап беруге дайын. Студиямызға келіп жайғасты. Ерсайын мырза, қайырлы таң. Қайырлы таң, студиямызға қош келдіңіз. Енді биылғы күн райына тоқталып өтсек, жалпы қолайлы ма, қолайсыз ба, қай аймақтар астықты бастырып үлгерді толықтай? Жалпы бүгінгі таңда республика бойынша 23-те 3 миллион гектар егін жинау алқаптары бар. Оның ішінде 16-17 миллион гектар ол дән дақылдар жинау көлемі. Бүгінгі күні осы 16-17 миллион гектардың 13-те 6 миллион гектар жиналды. Яғни жоспардың 81% бүгін жиналып бітті. Оның ішінде өнімділігіне келетін болсақ, бүгінгі күні 14-те 8 центнер гектарына өнімділік болған кезде 20 миллион тонна астық жиналды. Оның ішінде бидай дақылы бүгінгі күні 14-те 2 центнер гектарына өнімділікпен 15-те 2 миллион тонна бидай жиналды. Сонымен қатар, бұл өткен жылмен салыстырғанда, қазіргі күні әрине бұл бүгінгі күні облыс әкімдіктері жедел ақпараты негізінде құралған. Нағызғы итогы деп айтамыз ғой, соңғы ақпараттар мынау статистика деректерінен шығатын болады. Сонымен қатар бүгінгі күні картоп өнімдері 2,2 миллион тоннаға жиналды, көкөніс дақылдары 2,5 миллион тоннаға және бақша дақылдары 2,6 миллион тоннаға жиналды. Бүгінгі күні осы анау ауа райы жағдайына келетін болсақ, қазгидрометтің болжамдарына сәйкес осы алдағы қазан айының 10 күндігінде күн ашық деп жоспарлануда. Негізгі егін аяқтау мерзімдері осы қазан айының соңына дейін күтілуде. Бүгінгі күні осы жиналған астықты қабылдау элеваторлары жалпы сыйымдылығы 30 миллион тоннаны құрайды. Оның ішінде 13-4 миллион тоннасы лицензияланған деп айтамыз ғой, акиматтардың лицензиясымен берілетін, олардың сыйымдылығы 13-4 миллион тоннаны құрайды. Сонымен қатар бүгінгі күні жеке СХТП деп айтамыз ғой, ауыл шаруашылық тауар өндірушілерінде 16-17 миллион тонна астық сақтайтын қоймалары бар. Бүгінгі күні осы лицензияланған астық сақтау қоймаларына келіп түскен астық мөлшеріне келетін болса, бүгінгі күні жалпы 3,5 миллион тонна астық келіп түсті. Оның 2,5 миллион тоннаны бидай өнімдері. Келіп түскен астықтың сапасына келетін болса, бүгінгі күні осы 56,2% 3-ші класты бидай өнімі тиесілі. Сонымен қатар осы келіп түскен бидайдың бүгінгі күні кептірілгені жалпы 40% бүгінгі кептірілді. Сонымен қатар осы өздеріңізге белгілі, осы егін жинау жұмыстары кезінде Зам премьердің көлемінде жұмыс топтары құрылды. Жұмыс топтарының кезінде бүгінгі күні осы кептіруге 67-7 мың тонна қосымша дизель отыны бөлінді. Дизель отыны жалпы республика бойынша бүгінгі күні негізі жылдың басында бөлінгені осы егін егу жұмыстарына басталған кезде 355 мың тонна. Бүгінгі күні заводтар мен облыстарға 70% тиеп жөнелтілді. Аталған көлем осы облыс әкімдіктерінің жоспарларына сәйкес ай сайын кестеге сәйкес тиеп жөнелтіліп жатыр бүгінгі күні. Сонымен қатар осы бүгінгі күні оны егін жинау жұмыстарына 150 мыңға жуық трактор, 38-7 мың астық жинайтын комбайндар жұмыс атқаруда. Сонымен қатар өздеріңізге белгілі, биылғы жылы осы көктемгі егін егу жұмыстарына, көктемгі егін жинау жұмыстарына былтырғы жылмен салыстырғанда 3 есе көп қаржаттары бөлінді. Оның жалпы көлемі 580 миллиард теңгені құрайды. Аталған енді өздеріңізге белгілі, егін егетін негізгі өңірлер үш облыс, солтүстік Қазақстан облысы, Ақмола облысы және Қостанай облысы. Үш облыстың негізгі ауа орай жағдайына тәуелді болып табылады. Енді не деп айтамыз ғой, багарын дейді, енді жаңбырмен суғарылатын болғанын. Енді аталған осы ауа орай алдағы осы екі апта деп айтамыз ғой, енді сол уақыттарда күн ашық жақсы болса, егін жинау уақытылы және өзінің болжанған мөлшеріне өтеді деген сенімдеміз. Ал қай облыста егін астық бітік шықты? Енді одан кейін тағы бір өзекті мәселе бұл астықты сақтайтын қоймалардың жайы қалай?
Әрине жаңа сөзімнің басында айтып өткенде, бүгінгі күні осы үш облыста негізгі астық егетін жалпы республиканың 70%-ын құрайды, негізгі осы үш облыста. Сол үш өңірдің қайсысында қазіргі орташа есеппен? Орташа есеппен бүгінгі күні былтырғы жылы өнімділікке келетін болсақ, 14 биыл 14-те 7 мың центнер жиналып отыр гектарына. Былтыр 9-10-ның шамасында болды. Былтыр осы күнге, ол жылдың итоговый басына айтқанда, бүгінгі күні онда былтырғы жылы дәл осы күнге 10.7 центнер болған гектарына. Әрине ол үш облыста да бүгінгі күні орташа өнімділік 13-14 центнер гектарына құрайды. Үш өңірде де. Аталған ол шамамен бірдей ғой деме? Иә, шамалас. Оның негізгі себептері өздеріңізге белгілі жылдың басында болғанда жауын шашының мол болуы және де су қорларының жақсы болуы, сонымен қатар жаңбырдың болуы олардың өнімділігінің артуына үлкен себеп болды. Және де өздеріңізге белгілі биылғы жылы минерал тыңайтқыштарды егу үлесі едәуір өсті көлемі. Былтырғы жылы мысалы 2 есе деп те айтсақ болады. Былтырғы жылы 600-700 мың тонна енгізілген болса, биылғы жылы жалпы жыл бойынша жоспары 1.5 миллион тонна болды. Биыл бүгінгі күні соның 1.2-1.3 миллион тоннасы уже облыстан енгізілген уже. Айтылған осы қолдаулардың және де осы сапалардың минерал тыңайтқыштарды және тұқымдарды қолдануы сонымен қатар ауа райының жағдайларын ескере отырып бүгінгі күні осындай жақсы енді урожай деп айтамыз, жақсы егін жинау осындай жоспар. Қоймалардың жайына бір тоқталып кетсеңіз, иә, бізде қоймалар жеткілікті ме? Жаңа өзіңіз айтып отырсыз, былтырға қарағанда биыл орташа есеппен, қазір енді қорытынды әлі шыққан жоқ, дей тұрғанмен бір гектарға шаққанда жаңағы 14 центнерге дейін барып отыр, иә, көлемі жақсы жауын шашының арқасында. Ал қоймаларға сия ма бұл астық, барлығын сақтауға мүмкіншілік бар ма? Енді қоймалардың жаңа мен басында айтып өттім, жалпы сыйымдылығы 30 миллион тоннаны құрайды жинап жалпы көлемі. Енді олардың 80% дизель отынмен жұмыс жасайды, оның 20% газ, сұйытылған газдармен жұмыс жасайды. Бүгінгі күні облыс әкімдіктерінің қажеттіліктеріне сәйкес қосымша сушкіге деп айтамыз, осы кептіру жұмыстарына, осы зерне сушкілерге астық кептіретін агрегаттарға қосымша 67.7 мың тонна дизель отыны бөлінді. Сонымен қатар сұйытылған газға да энергетика министрлігімен қажетті көлемдер бөлінді. Аталған көлемдер осы облыс әкімдіктерінің жоспарларына сәйкес және астық кептіретін агрегаттардың несіне қуаттылығына сәйкес бөлінді. Ал астықты шашпай төкпей жинап алу бар, одан кейін өткізу бар. Қандай да бір жаңа уағдаластықтар бар ма? Бидай экспортына баға белгіленді ме? Осы жайында қысқаша айтып өтсеңіз, бізде өткен уақыт. Әрине, бидайдың бағасына бүгінгі күні продкооперацияның сатып алу бағаларына әкеп тіреледі. Оны өздеріңізге белгілі, ол қазіргі күні бағалар бекітілді. Бидайдың 3-ші класты бидайдың кіліктеуіне деп айтамыз, 23% болған кезде бүгінгі күні 100 мың теңгеге белгіленді тоннасы. Сонымен қатар 3-ші класты 25% болған кезде 90 мың, 23% болған кезде ол 80 мыңға бекітілді. Әрине ол негізі бұл баға азық-түлік кепілдік корпорацияның көктемде берілген кредиттерінің күзгі контрактация деп айтамыз, күндегі күздегі өздеріне қабылдайтын астықтың бағасы, бағалары. Бұл бағалар әрине экспорт мәселесіне келетін болса, бүгінгі күні негізгі Қазақстанның Орта Азия мемлекеттеріне экспорт жасау жыл сайынғы арналары болып табылады. Оның үстіне соңғы жылдары өздеріңізге білген Қытай мемлекетіне де экспорт көлемдер едәуір ұлғаюда. Аталған осы жиналған көлемдер, осы бекітілген бағалар әрине ол нарықтың экспортты бағаларына да өздерінің септіктерін тигізеді. Өзгеру мүмкін демек? Нарық енді бұл белгіленген баға қазір енді продкомпания өзінің қабылдайтын бағалары. Түсінікті. Ерсай мырза, студиямызға келіп, біраз сұрақтарымызға жауап бергеніңізге рахмет. Бізде қонақта болған Қазақстан Республикасы Ауыл шаруашылық министрлігі егіншілік департаментінің бас сарапшысы Ерсай Досымбетов болды. Ал біз хабарымызды ары қарай жалғастырсақ.